Саламат болса, шариғатта тек күйеудің разылығы керек пе, әйелдің разылығы деген бар ма? Алланың алдында барғанда күйеуден қорлық көрген әйел жалыбы айта ала ма дейді. Айтса бола ма? Айтасың. Айтқанда көзін ойдырып тұрып айтасың. Менің осындай қылды, мені қорлады, менің ақымды бермеді, даже төсекте әділ болмады маған деген сияқтының бәрі айтылады. Ол сөзсіз айтылады. Айтпайын десе де лілі деп тілің өзі сөйлеп кететін болады. Басқа қолың, аяқ қолың бәрі сөйлейтін болады. Періштелер куә болатын болады. Адамдардың бәрі куә болатын болады. Бірақ ол оның айыбын іздеумен өмір өтпесін. Яғни асықпа, көзіңді оям, Құдайдың алдына барғанда әлі сенің қаның ішем дейсің де, өзің бірге тұра бересің. Бұл қалай болады? Бұл жақсы емес. Не басы былай болу керек, не былай болу керек. Ол жақсы нәрсе емес. Әлбетте ақысы айтылады. Даже анау хадисті біз еркектер өзімізге айтамыз. Түнде еркек әйелді шақырса төсекке, әйел көнбей кетіп қалса аурусыз себепсіз, оны түні бойы періштелер қарғайды дейді таң атқанша, тура осы хадис тура әйелдерге де айтылады. Яғни әйелдер еркек адамға айтса, еркек адам оған келіспесе, ол еркекті де періштелер қарғайды деген сөз бар. Сондықтан бұл дін тек қана еркектің монополиясы емес, дін Алла тағала теңдей бөліп берген. Мана кейбір біз өзімізге ұнайтынды айта береміз ғой. Сол үшін кішкене оқыңыздар, талпыныңыздар, ғылым, білім, иман, ислам бір нәрседен хабардар болып оқыңыздар деген мағына осыған келіп шығады.